казахском языке то стихотворение, которое мы прошли. Да. Вот услышите музыку казахского стиха. Тыныстады бау балбырап, алма ағашты алма алшаның гүл-гүлімен, шықты жүзіп ай албырап, түссіз торқа торғынымен, аңсағанға сусаған деп, сүйеп сені бусаған деп, мұң шеріңді қозғады ма, қай-қайдағың қозғады ма, түсіп бұлбұл қамау терге, раушансыз қайғы басым, қан көңіл тас кәрі кеуде, қара суға төкті жасын, әнтек құлап иығыңнан, білек бұрым қолаң шашың, жайсаң жаның жасыды ма, пішен удай ашыды ма.